Рухани жаңғыру бағдарламасын және Қазақстан Республикасының президенті Нұрсұлтан Назарбаевтың 2018 жылғы 10 қаңтардағы 4-ші өнеркәсіптік революция жағдайындағы дамудың жаңа мүмкіндіктері атты жолдауын іске асыру аясында Өрлеу біліктілікті арттыру ұлттық орталығы акционерлік қоғамы педагогтер үшін бейнесабақтар мен бейнедәрістердің педагогикалық идеялар панорамасы республикалық конкурсын жариялайды. Конкурс келесідей бағыттарды қамтиды: мектепке дейінгі тәрбие мен оқытудағы заманауи технологиялар, орта білім беруді оқытудағы заманауи технологиялар, техникалық және кәсіптік оқытудағы заманауи технологиялар, қосымша білім беруді оқытудағы заманауи технологиялар. Педагогикалық идеялар панорамасы республикалық конкурсына қатысыңыз. Бұл сіздердің 22 номинация бойынша бағалы жүлде ұтып алу мүмкіндігі. Конкурстың толық ережесімен www.ақтөбеөрлеу.kz сайтында танысуға болады.